Газа секторындағы қақтығыс қашан тоқтайды? Бұл сауалдың жауабын Харец басылымынан табаласыздар. Сахал мен Хамастың қарулы күштерінің арағатынасын анықтамақ болған саясатшылар мен журналистер түрлі деректерді алға тосады. Енді мысалға келтірілген деректерге кеңінен тоқталайық. Израиль Хамастың зымырандары тек азаматтардың дүние мүлкіне ғана нұқсан келтіргендігін мақтанышпен айталады. Бүгінде Газада қаза тапқандар саны 100-ден әлдеқашан асты. Олардың көбісі бейбіт тұрғындар, әйелдер мен балалар. Олар инфрақұрылымға келтірілген залал кезінде опат болған еді деп жазады басылым. Бұл ретте премьер-министр Бениамин Нетаньяху бастаған мемлекет басшылары арадағы қақтығыстың себептерін нақты түсіндіріп бере алар емес. Нетаньяху елде тыныштық орнағанша атыс болатынын мәлімдеді. Ал сыртқы істер министрі Авигдор Либерман істі ақырына дейін жеткізген жөн деп санайды. Яғни Газаны басып алып, Израильдің қол астына алғаны дұрыс. Басқа министрлер де үнсіз қалмады. Олар даулы аймақты басып алып, билікті Абу Мазенге беріп, Газада оңтүстік Ливанның әскері негізінде палестиндік армия құру керектігін ұсынады. Францияны Африкадан ығыстырып шығаруға кім мүдделі болып отыр? Бұл туралы француздық Атлантика ресурсынан оқи аласыздар. 10 шілдеде Қытай билігі Қытайдың шетелге көмек атты құжатты жариялады. Мұнда Африка мемлекеттерімен стратегиялық әріптестікті дамыту керектігі айтылыпты. Тіпті кейбір мәселелер жөнінен Қытайдың бұл ауқымды жоспары сауда мен саяси істер бойынша француздар мүддесіне кереғар келіп отыр деп жазады басылым. Қытай Африка елдеріне табиғи ресурстары үшін қызығушылықтан туда. Мұның ішінде мұнайға бай мемлекеттер Нигерия мен Анголаны айта кетуге болады. Ал өзімшілдігінен арыла алмаған Франция соңғы 2 жылда орасан зор жетістіктерге қол жеткізген Қытай секілді қарсыластарын жете бағаламай отыр. Африка әлеміндегі сауда саласында Қытайдан бөлек Бразилия мен Үндістан секілді белді екі ойыншы пайда болды. Бұлаздай Африканың ірі экспорттаушысы болып саналатын Германияның да Францияны ығыстырып шығаруы бек мүмкін. Қалай дегенмен де әзірге орталық Африка Республикасының Қытай мен Франция үшін таласқа айналғаны туралы нақты деректер жоқтың қасы. Бұл елге француздық компаниялардың қызығушылығы нашар. Осыны ескерсе, қытайлықтар мен егестің болуы неғайбыл деп екі штоймен аяқтайды автор өз мақаласын. American Journalism Review басылымы журналистерге арналған дәріс мақаланы жариялапты. Мұнда Storyful сайтының сенсациялық жаңалықтардың рас өтірігін қалай тексеретіні айтылыпты. Storyful сенімді сайт, ал ақпараттық ұйымдар оны сатып алады. Бұл компания 2010 жылы Дублинде құрылған болатын. Қазір компания әлеуметтік желілерде орман өрті секілді зор жылдамдықпен қаулаған бейнематериалдардың шын өтірігін анықтаумен айналысады деп жазады басылым тілшісі Кори Блэр. Енді сайттың жұмысына тоқталсақ, Storyful әуелі әлеуметтік бақта жарық көрген материалдардың уақытын, оқиға болған жер мен материалды орналастырған адамның кім екендігін анықтайды. Осыны тыңғылықты зерттеген жағдайда жарияланған материалдың қандай екендігі анықталады деп баяндайды журналист. Бізде басты үш мақсат бар: контентті неғұрлым ерте табу, оның қатаң стандарттар мен талаптарға сай екендігін тексеру, содан кейін ғана ол біздің клиенттерге беріледі. New York Times, Yahoo және ABC секілді ең ірі ақпарат құралдары біздегі жаңалықтар лентасынан хабардар болу үшін ай сайын ақыда төлейді деген Storyful репортері Меган Спешианның сөзінен басылым үзіндіде келтіріпті. Storyful материалдың рас өтірігін анықтау үшін мынадай кеңес беріпті: ақпарат тіпті сенімді адамнан алынған күнде де оған әрқашан күдікпен қараңыз. Ең бастысы, кім көрінгеннен алданып қалатын ақымақ болмауға тырысыңыз деп аяқтайды басылым тілшісі. Виртуалды ойынның нақты өмір көрінісіне айналғаны туралы жазған Wired магазин тілшісі Крис Коллер Oculus Rift ойынына мақала арнапты. Бұл ойын өте нанымды. Ойын барысында мен иесіз ғарыш станциясында жалғыз қаламын. Кеменің қуыс қалтарысынан атып шығуы мүмкін қорқынышты құбыжықтардан бас сауғалап тығылып жүремін. Өйткені маған кез келген жерден қауіп төнуі мүмкін. Alien ойынының демо нұсқасының нанымдылығы сондай, аяқ асты әлдене шыға қалса бөлмеден шыға ағашатындай үрейлі күйде боламын деп таңғалады автор. Айта кетелік, 2014 жылы E3 көрмесінде ұсынылған бұл ойын виртуалды әлемді барынша шынайы қылу үшін шлемге орнатылған болатын. Харорға негізделген ойынның дербес компьютерге арналған үлгісі 7 қазанда жарық көреді деп күтілуде.